Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Қарағанды облысы Саран қаласының Абай Құнанбаев атындағы Саран жоғарғы гуманитарлы техникалық колледжінің оқытушысымын. Мен және қоғам тақырыбындағы осы видео жолдауым арқылы өзімнің қоғамға қосып жатқан үлесім ретінде нақты қайырымдылық істің әлеуметтік бағдарламасын ұсынғым келіп отыр. Қоғамның дамуы үшін білім беру мәселесі өте маңызды. Яғни коронавирустық инфекцияның таралуына байланысты шектеу шаралары кезеңінде Қазақстан Республикасының Білім және Ғылым Министрлігінің 20 жылғы 28 желтоқсандағы номер 548 бұйрығының 65 тармағында нашар оқитын мектеп білім алушыларының оқу міндеттерін орындауына көмектесу мақсатында педагогикалық жоғарғы колледж студенттерінің еріктілер қозғалысын ұйымдастыруды бұйырған болатын. Осы заңның негізінде белгілі бір талаптар бойынша менің жетекшілігіммен колледж студенттерінің арасынан еріктілер тобы жинақталған болатын. Еріктілер тобының мақсаты колледжбен келісімшарт негізінде практика базасы ретінде жұмыс жасап отырған мектептердің бастауыш сынып оқушыларына, яғни оның ішінде көп балалы отбасынан шыққан және қабілеті төмен оқушыларға математикалық сауаттылық тұрғысынан көмек көрсету. Мұндағы менің міндетім осы студенттерді әдістемелік тұрғыдан дайындап, олардың білім беру жүйесіне белсене араласуына ықпал жасау. Бір сағатта неше минут бар? Бір тәулікте неше сағат бар? 24. Тапсырма орындайық. Мирастың сағаты 15 минут артта қалып қойды. Егер Мирастың сағатының тілі суреттегідей орналасқан болса, дұрыс жүретін сағат қандай уақытты көрсететінін жаз. Сол білім алушылардың математикалық білім деңгейіне диагностикалық талдау жасау. Бұл әлеуметтік бағдарламаның нәтижесінде нашар оқитын мектеп оқушылары математикадан оқу міндеттерін орындайды. Мектеп алушылардың математикалық білім сапасы артады. Ата-аналар тегін репетиторлық қызметке қол жеткізеді. Сонымен қатар колледж студенттерінің екінші мамандық ретінде математика мұғалімі бағытын таңдауға ықпал жасалады. Осы тұрғыда қоғамның білім беру саласындағы тағы бір проблемаларының бірі математика мұғалімінің тапшылығы жойылады. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бүгінгідей жаһандану жағдайында мемлекет пен адам озық бәсекеге сай болу үшін ең бірінші білім мен ғылым өркендеуі қажет деген еді. Ендеше сөзімді мынандай халық даналығымен аяқтағым келіп отыр. Ұстазы талантты болса, шәкірті талапты болады. Назарларыңызға рахмет.